Ассалаумағалейкум, достар! Нұрсұлтан келеді, Нұрсұлтан Про KZ. Бүгін біз дейтін қалай интро жасау керек екенін үйрететін боламыз. Ол интро жасау үшін бізге Play Marketке кіреміз. Сөйтіп бүйтіп жазамыз. Қазір любой рет исіп интро, интро дей саласыздар да, сөйтіп алдарыңызда мына интро макер для YouTube редактор видео. Мен даусым біртүрлі болып тұрса, не ренжімеңдер, мен қазір кішкене не істеп тұрмын, жаурап тұрмын дегендей, даусым біртүрлі дегендей. Видео интро дегенді жазып аламыз да, сол открыть ете саламыз да, кіреміз, ішіне кіріп жатамыз да, кішкене не күтеміз. Сөйтіп бүйтіп тұра осы жақтан любой бір нені таңдай саласыздар да. Мен қазір мынаны таңдаймын, міне, осы. Мен скачать етіп алдым бұны, мегабайтпен скачать етіп ондайды. Өйстіп өйстіп тұрады да. Мен қазір өз атымды жазамын, өйтіп бәрін, ой, қазақшаға айналдырамыз. Нұрсұлтан, Нұрсұлтан дейміз да, мұны айналдырамыз өйстіп, болды, бесплатно. Сөйтіп мына шетке мен бүйтіп жазамын: ағылшынша, ағылшын, английский про, жоқ, про қыз дей саламын да, болды. Сөйтіп, сөйтіп мынаған айналдырамыз, өйстіп қойып қоямыз, бесплатно. Енді бүйтіп көрейік: Сұлтан, сөйтіп про кз. Енді бізге музыка қой, музыка қоймай тұрып, бізге моя музыка, бізге музыка қоймай тұрып, бізге не істеу керек? Мына шетке мен қазір наклейка, о, міне, өйстіп, өйстіп қоямыз. Қараңыздар, міне, өйстіп, өйстіп тұрамыз да, болды. Қара, не көрдіңіз? Енді мына наклейкадан тағы да біреуін аламыз да. Тоқта, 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 нет, нет, тоқта, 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 көрейік. Міне, мына айналып тұр, мынау да айналып тұр. Өйстіп, міне, істейміз да. Сөйтіп тағы да бір нәрсе қою керек бізге. Міне, өйстіп қойып қоямын да, мына шетке қоямын, кішкентай қыламыз да, ішке қоямыз, қоямыз да, болды. Ей, скачать етпе қазір, тұр, мынау скачать етіп отыр да, көрейік. Тұрыңыздар, скачать етіліп жатыр, мынау скачать етіліп қалды. Так, сегіз, давай, давай, 90, 100, болды, кеттік. Біреу скачать. Блин, не істеймін да, қазір көреміз. Бүйтіп сөйтіп қойып қоямыз. Мынаны бүйтіп мына жерге қойып қоямыз, болды. Ана жерде YouTube кнопка, ана жерде YouTube суреті тұр. Ютубтың суреті тұр, тұр, тұр дегенде тұр. Сұлтан дегенде. Ей, тоқта, бұндай не емес. Анимация. Ей, тоқта, болмайды, болмайды. Нет. Удалить тұр. Бұны естіп қоям. Ал, про дегенді ок. Естіп келе жатыр. Міне, сөйтіп музыка қоямыз. Бұл болмайды. Бұл да болмайды. Бұл да болмайды. Бұл да болмайды, короче. Мынадан біреуін қоя салайыншы, короче. Hellcat-ты қоя салайын, Hellcat. Міне, естіп қойып қоямыз да. Енді қайта қоямыз. Сөйтіп бізде анау спичка тұрған іште. Стичка. Соны басамыз, сөйтіп сап ас не в прожект дегенді басамыз. Короче, любойын баса береміз. Үшеуін де басып скачать ете аласыздар. Естіп кете жатыр, кетіп жатыр, кетіп бара жатыр. Мен бұны Инстаграмға салып қоямын, сөйтіп мен Инстаграмға жазылып кетіңдер, қазір көрсетемін. Кетіп бар. Болды. Сөйтіп мынаның ол видеоның басындағы бұл жаңағы. Ал мынау жаңағы болмайтын ол. Міне, осы. Мынау жаңағы істеген біздікі. Біз қазір оны Инстаграмға салып қояйық. Тоқта. Тек қаяқта салатын еді. Мынаны қоямыз. Бит жазып қояйық. Менің, ей, бля. Менің интро. Интро. Видео кетті уже. Қараңдар, менің нем бар өзімнің. Өзімнің Инстаграмым бар. Міне, қараңыздар, Нұр, Нұрсұлтан, Нұрсұл, Н точка Сұлтан жүз, жүз жеті, он жеті мың он, он жеті мың он деп тұрады. Сол неге жазылсаңыздар, не істейсіздер, пауза қоя тұрайын мен. Осымен видео аяқталды, достар. Видео өте қысқа видео болды. Өйткені интро жасау өте оңай болды да. Ең кірген ютубқа енді кірген адамдарға интро жасап бер. Мен бір каналды ұсынамын. Соған, сол каналға кім жазылады, соған мен не істеймін? Тегін пиар жасаймын, пиар. Әй, пиар деппін ғой, не, интро жасап беремін. Оны, әрине, мен сіздерге не істеймін, не скачать етіп алу үшін мен Инстаграмға кіресіздер. Сөйтіп, бір баланың комментарияға, осы видеоның астына комментариясына аттарын жазып кетіңдер. Соған бір балаға не істеп беремін, не, интро жасаймын. Короче, бір баланы ұсынамын, қазір көрсетемін. Қазір тұрыңыздар, достар. Міне, сіздерге ұсынатын канал Армани. Короче, осы неге кіріп, подписаться етіңіздер. Ол 100 000, 100 000-ға, 100 000 деппін ғой. Короче, не, осыған кім бірінші болып жазылады, соған мен не істеймін, не, интро жасап беремін. Оны сіздер, не, Инстаграмға кіріп, не, жазып алыңыздар. Мен Инстаграм описанияда жазып тұрмын, өйткені мен описанияға не істей алмаймын, жаза алмаймын. Короче, дегендей, осы неге жазылыңдар, короче, дамытып жіберіңдер. Бұл қазақ ютубері, иә. Осы неге кіріңіздер де, жазы, не, жазылыңыздар. Сіздермен болған Нұрсұлтан Прокиде. Сау болыңыздар.